Англия банкі пайыздық мөлшерлемені жыл басынан бері 9-шы рет көтерді. Ұлыбританияның бас қаржы институты халықтың күнкөріс деңгейі төмендеген соң осындай қадамға баруға мәжбүр. Бұл соңғы 14 жылдан бері болмаған жағдай. Пайыздық мөлшерлеменің көлемі 3,5%-ке дейін жетіп отыр. Бұл ипотекасы бар адамдар үшін қиын. Олар несиелерін жабу үшін артығымен ақша төлеу керек. Ал салымшылар үшін керісінше тиімді. Банктер оларға сыйақыны көптеп аударады. Англия банкі өткен жылдың соңында шарықтай бастаған қымбатшылықпен күресу басқа жолын көрмей отыр. Бүгінде инфляция деңгейі 10,7%. Инфляция деңгей соңғы 40 жылда болмаған ең жылдам қарқынмен өсуде. Өйткені азық-түліктің жылу мен жарықтың құны күн сайын қымбаттап жатыр. Теориялық тұрғыдан алғанда пайыздық мөлшерлеменің жоғарылауы адамдарды азырақ қарыз алуға және жұмсауға әрі көбірек үнемдеуге ынталандыруы керек. Нәтижесінде инфляция деңгейі төмендеуі тиіс.